Әлеуметтің әлеуетін жақсартудағы тиімді жолдардың бірі жаңа жұмыс орындарын ашу. Ақтөбеде жыл басынан бері тұрақты өткізіліп келе жатқан бос орында жәрмеңкелерінде 500-ден астам адам жұмысқа тартылды. Мамандар мұндай шаралардың жас мамандар үшін маңызы зор екенін айтады. Бұған дейін ұйымдастырылған бос жұмыс орындары жәрмеңкесінің игілігін көргендердің бірі Арман Тәжіғұлов. Оның құрылыс мекемесіне дәнекерлеуші болып орналасқанына 2 айға жуықтаған. Осы уақыт аралығында ол жаңа қызметке бейімделіп үлгергенін айтады. Ең бастысы жалақысы жақсы, жұмыс кестесі де өзіне ыңғайлы. Бірінші айлығымды алып үлгердім. Жағдайымыз жақсы, жұмыс шүкір, барлығына үлгеріп отырық. Әлемдегі болып отырған кризиске қарамастан осындай жағдай, осындай мүмкіншілік беріп, осылай жұмыс беріп, еңбекпен қамтамасыз етіп отқанына басшыларымызға рахмет. Бүгін ұйымдастырылған еңбек жәрмеңкесіне де Арман секілді екі қолға бір күрек іздеп келгендердің қатары қалың. Арнаулы оқу орнын осы жылы ғана бітірген Айдана солардың бірі. Ол жұмыс іздеп талай мекеменің табалдырығын тоздырыпты. Дегенмен әзірге нәтижесіз. Іс қағаздарын жүргізіп, жайлы мұрағаттану бойынша жұмыс істеп жүрміз. Резюме тапсырып жатырмыз, білмейміз, ол нәтиже болмай жатыр. Осы жерден табылатын шығар деп үміттенемін енді. Бұл жолғы жәрмеңкеде құрылыс саласына және көлік жүргізушілеріне деген сұраныстың жоғары екені аңғарылды. Жұмыс беруші 32 мекемеден 100-ден астам бос орындар ұсынылды. Жастарымыз бар, оқу орындарын бітіріп, жолығып жатыр. Оларға енді мына жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша жастар практикасын ұсынып жатырмыз. Сонымен қатар әлеуметтік жұмыс орындары бар. Айданада осы жәрмеңке арқылы жаңа жұмыс орнына жолдама алды. Енді өз мамандығым бойынша қызметке орналасамын деген үміті де зор. Жақсыбек Кемал, Бақыт Жанедігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.